Барлықтарыңа сәлем, құрметті достар. Менің есімім Айдос. Бүгінгі талқылайтын тақырыбымыз анатомия. Анатомия грек тіліне аударғанда ана сөзі жоғары, томия кесемін деген мағынаны білдіреді. Анатомия бізде 5-ке жіктеп қарастырсақ болады: жастық анатомия, аймақтық, жүйелік, вариантты және клиникалық. Жастық анатомия бұл адамның даму барысындағы жастық ерекшеліктеріне байланысты ағзалардың құрылысы. Келесі бізде аймақтық, бұл ағзаның орналасу аймағына байланысты: бас, мойын, кеуде қуысы, арқа, іш қуысы, кіші жамбас астауында орналасқан ағзалар мен аяқ қолда орналасқан анатомиялық құрылымдар. Келесі бізде жүйелік анатомия. Бұған бізде тірек қимыл жүйесі жатады. Оның өзі 4-ке бөлінеді: остеология сүйектерді зерттейді, миология бұлшық еттерді, артрология буындарды және синтесмология байламдарды зерттейтін ғылымдар. Келесі бізде жүйелік анатомия. Бұған біз ас қорыту, эндокринді, зәр шығару, жыныс, тыныс алу жүйелерінің ағзаларын жатқызамыз. Келесі бізде циркуляция. Бұның өзі 2-ке бөлінеді: лимфа жүйесі және кардиоваскулярлы немесе жүрек қан тамыр жүйесі. Келесі бізде нерв және тері жабынды жүйелері. Барлығы бізде 12 жүйені құрайды. Келесі бізде вариантты анатомия. Бұл ағзаның қай жерде орналасқанына байланысты, әр адамның өзіндік ерекшеліктері. Келесі клиникалық анатомия. Бұл белгілі бір ағзаның зақымдануы кезінде оның қызметінің бұзылуы. Яғни соған байланысты клиникалық көріністер пайда болады. Мысалы, көру жүйкесі, нервус оптикусының зақымдалуы кезінде көздің көруінің бұзылуы секілді. Келесі достар, біз фиг қалпын қарастырайық. Фиг қалпы дегеніміз не? Жалпы анатомия бұл өлген адамдарды зерттейді. Дәл осы қалыпты біз фиг қалпы деп атаймыз. Көптеген студенттер шатастырып алып жатады: былай немесе былай. Но біз былай зерттейміз. Яғни бұл үшін біз денеміз вертикальды, аяқ қолымыз алдыға, басымыз тік алдыға қарап тұрады. Бұны біз фиг қалпы деп атаймыз. Достар, келесі бізде жазықтықтар бар. Бұл сагитальды, фронтальды және горизонтальды жазықтықтар. Сагитальды жазықтық дегеніміз не? Адамды алдыға қарап тұрған қалпында ортасынан қақ бөлу. Яғни оң және сол бөліктерге, яғни декстер, синистер. Горизонтальды дегеніміз адамды көлденең бөлу. Яғни бұл кезде денеміз жоғарғы және төменгі бөліктерге бөлінеді. Бұны superior, inferior деп атаймыз. Ал фронтальды адамды бүйір қалпында, дәл осылай қалпында 2-ге бөлу. Осы кезде бізде 2 бөлікке бөлінеді, яғни алдыңғы және артқы. Бұны біз anterior және posterior деп атаймыз. Келесі біз достар терминдерді қарастырамыз. Терминдардың өзінің кеңістікке байланысты және қозғалысқа байланысты деп жіктейміз. Дәл қазір біз кеңістікке байланысты терминдерді қарастыратын боламыз. Ең бірінші бізде superior, яғни бұны біз жоғарғы деген мағынаны білдіреді, немесе апикальды немесе краниальды деген сөздермен алмастырсақ та болады. Яғни краниум сөзі бас сүйекке жақын болғандықтан жоғарғы деген мағынаны білдіреді. Inferior немесе бұны біз гипо, суб немесе каудалис деген сөздермен де алмастырсақ болады. Бұл төменгі деген мағынаны білдіреді. Неге? Себебі кауда сөзі құйрық деген мағынаны білдіреді. Соған жақын болғандықтан төменгі деп аталады. Anterior бір алдыңғы, немесе бұны біз вентраль деген сөзбен алмастырсақ болады. Posterior артқы немесе дарзалис сөзімен алмастырсақ болады. Медиалис және латералис деген терминдер бар. Яғни бұны біз қалай түсінеміз? Медиалис бұл бізде ортаңғы сызыққа жақын деген мағынаны білдіреді. Яғни көзіміз құлағымызға қарағанда ортаңғы сызыққа жақын. Сол себепті медиальды. Ал құлағымыз көзге қарағанда ортаңғы сызықтан алыс орналасқандықтан латеральды деп аталады. Келесі бізде синистер, декстердің ұғымдары бар. Бұны біз бағана сагитальды жазықтықта айтқан кезде түсіндіріп өткен болатын. Яғни оң жақ және сол жақ. Келесі бізде суперфициалис, яғни беткей, интермедиус, аралық, профундус, терең деген терминдер бар. Бұны біз қалай түсінеміз? Яғни қолды горизонталь немесе көлденең кескен кезде бізде тері, бұлшықет және сүйекті көреміз. Яғни теріміз бұлшықет пен сүйекке қарағанда бетке орналасқан, сондықтан суперфициалис деп аталады. Сүйегіміз бен теріміздің арасында бізде бұлшықет орналасқандықтан бұл аралық, яғни интермедиус деп аталады. Ал тері мен бұлшықетке қарағанда сүйек терең орналасқандықтан бұны біз профундус деп атаймыз. Келесі терминдер бізде экстернус, интернус. Бұны түсінуіміз үшін теріні қарастырайық. Яғни терінің бөлімдері, яғни эпидермис, дерма, гиподерма. Гиподерма мен дермаға қарағанда эпидермис бізде сыртқы орналасқан, сондықтан бұны экстернус деп атаймыз. Ал эпидермиске қарағанда дерма мен гиподерма ішке қарай орналасқандықтан интернус деп аталады. Яғни бұл мысал ретінде. Келесі бізде унилатералис, билатералис, контрлатералис, ипсилатералис дейтін терминдер бар. Унилатералис дегеніміз тақ ағзаларға байланысты аталған термин. Мысал ретінде көк бауырға байланысты.
Билатералис бұл жұп ағзалар, яғни өкпе, я болмаса бүйрек. Келесі бізде проксималис және дисталис деген терминдер бар, яғни бұл сүйектерге қатысты, яғни денеге жақын бөлігі проксималис, ал денеден алыс орналасқан бөлігі дисталис деп аталады. Достар, келесі бізде қозғалысқа байланысты терминдер, бұның өзі сагитальды, фронтальды және қосымша терминдер болып жіктеледі. Сагитальдыға бізде флексио және экстенсио. Флексио бүгу, экстенсио жазу. Фронтальды, яғни аддукцио және абдукцио, яғни аддукцио әкелу, абдукцио әкету деген мағынаны білдіреді. Сагитальды және фронтальды терминдер бірігеді, циркумдукцио немесе ротацио, айналу деген мағынаны білдіреді. Оның өзі латеральды және медиальды, яғни медиальды ротацио және латеральды ротацио. Достар, бізде келесі қосымша терминдер, бұған бізде пронация, супинация, яғни білезік сүйектерінде. Бұны біз қалай жаттасақ болады? Супнесу бұл супинация, супралю бұл пронация. Келесі бізде плантафлексио және дорзофлексио деген терминдер бар. Бұны біз тобық буыны немесе бұны біз атаймыз артикуляцио талакруралис. Осы жерде бізде плантафлексио деген бұл табан жаққа қарай бүгу, яғни жазу деген мағынаны білдіреді. Ал бізде дорзофлексио бұл бүгу деген мағынаны білдіреді. Сонымен қатар келесі терминдер бізде инверсио, эверсио. Инверсио яғни бұл ішке қарай бүгу, эверсио сыртқа қарай. Дәл солай бізде элевацио және депрессио дейтін терминдер бар. Яғни элевацио көтеру, бұл бізде мускулус элеватор деген сияқты жоғары көтеретін бұлшықет, және депрессио мускулус депрессор, төмен түсіретін бұлшықеттерге байланысты айтылатын терминдер. Келесі терминдер бізде протрузио және ретрузио. Протрузио яғни жақ сүйегінің алдыға қарай қозғалысы протрузио, ал ретрузио бұл оның қайта орнына келуі. Келесі термин бізде ретракцио және протракцио. Бұл жауырын сүйегіне байланысты. Протракцио жауырын сүйегінің алдыға қарай қозғалуы, орнына қайта келуі ретракцио деп аталады. Келесі біздегі терминдер аппозицио және репозицио. Яғни аппозицио дегеніміз бас бармақтың басқа созақтарға қарама қарсы келуі, ал қайта орнына келуі бұл репозицио деп аталады. Деп астан сырып кетесіңіз.